Kazakistan'da orun algan lankestik okuyalar, şeteldik ülken terörlük kibir hareketlerden köbü hukuk korgau kizmetkerlerine bağıttalgan. Абдуллах Кастекский полиция кызметкерлери де капир деп айыптайт. Нельзя служить армии России или армии американцев, разницы нет. Никакой работы этой службы вам работать харам. Это может дойти до куфра. Намаз окуса да, ораза устаса да, полиция болганы үшін, ана форманы кийип жүргөн үшін ол капир дейт. Неге? Өйткөн Алланын заңынан басқа заң мен жүрөт дейді. Парламенттен үкім алат, ар жағында басшының мөрі бар. İslam dininde 4 mazhab deymiz, ülken ulu mektep ğalımlarının eşkaysı bunday hüküm bermegen. Onun dəleli Abu Ya'la özünün Ahkamu Sultaniya degen janağı eñbeginin 237-ci betinde Hazreti Omar Parsılardın, Rimdardın koldanğan zan jüyelerin alıp İslam memleketine kirgizgen dep osı jerde direkte körsetilip. Parsı da Rim da ol kezdegi Müslüman elder emes. Олардың заңдарын мұсылман заңына кіргізді. Неге? Өйткені кезінен Парсы, Рим мемлекеттері дамыған, өркендеген. Қалай дамыды, өркендеді? Заңдары арқылы. Сол жердегі тұрақтылығы арқылы. Тіпті Құран мен бекіткен ұрлықшының қолын кесу жазасында Хазіреті Омар өзгерткен. Енді кейбір кезеңдерде мысалы ұрлық жасаған ұрлықшының қолы кесілу керек деп Құранмен бекітілген үкімдер бар. Соның өзін Хазіреті Омар сол кезде басшы болып тұрған кезде өзгерткен. Оны өзгертеді, Құранның үкімін алып, мын жақтан парсыныкін әкеп енгізетті. Қараңыз қандай даналық. Бүкіл полицияны, парламентті, басшылықты кәпірлікпен айыптау. Енді бұның соңы неге келеді? Сіз бұл қоғамнан да кеткіңіз келеді. Бұл Сирияға уағыздаушылардың негізгі мақсаты да осы.